Ғалымдар үшін жасалған мүмкіндіктер мен біліктілікті арттыру бойынша оқу практикалық шаралардың маңызы зор. Қазақстан халқы ассамблеясы ғылыми сарапшылық кеңесінің төрайымы осылай деді. Айгүл Садуақасованың айтуынша, тағылымдаманың берері мол, сондықтан болашақ бағдарламасы аясында шетелдердегі жоғары оқу орындарына түсуге әрекет жасау керек. Бұл этносаралық қатынастар мен патриоттық рухты арттыруға мүмкіндік береді. Сиракуз университетінің Максвелл Скулдан осындай ғылыми тағылымдаманы өтіп келдім. Сол жерде білген алған жаңа білімдерімді ғылыми зерттеу тәсілдері соны алға тартып, әріптестеріме осындай өзімнің тәжірибемді алға тарттым. Әрбір отырысқа ерекше бір маңызды сұрақтарды шығарып отырамыз. Этносаралық қатынастар қалай жүріп жатыр, қандай сын-қатерлер бар қазіргі таңда, немесе патриоттық жаңағы тәрбиелеу мәселесіне арналған сондай аса өзекті сұрақтарға назар аударамыз.